Елордада алғаш рет Қазақстан-Өзбекстан бизнес-форум өтті. Екі елден жиналған 500 кәсіпкер 1 миллиард доллардай құны бар 92 келісімге қол қойды. Енді екі ел бірлесіп автокөлік шығармақ, дәрі-дәрмек, азық-түлік және өнеркәсіп өнімдері бойынша да тауар айналымын реттейді. Осы мемлекетте 3 сауда үй ашылады. Осы орталықтардың арқасында тауар айналымы біршама жеңілдей түспек. Алдағы 3 жылда бұл көрсеткіш 5 миллиард долларға дейін өседі. Айта кетейік, форум аясында Қазақстан мен Өзбекстанның іскерлік кеңесі құрылды. Енді отандық бизнесмендер көрші елге барып, екі жақты экономикалық ынтымақтастықты одан әрі дамытады. Өзбекстанның сауда өнеркәсіп палатасымен келісімге келдік. Бүгін білесіздер, осы форумның аясында деловой совет құрылатын болады. Соның ішінде жаңағы біз информациямен, бағдарламалардың бәрімен жаңағы алмасып, содан кейін Өзбекстаннан қандай мына қызығушылық бар біздің нарыққа, біздің бизнесмендердің қандай қызығушылық бар, соның бәрін сол қарым-қатынаста жұмыс істейтін боламыз. Форумда өзбекстандық кәсіпкерлер өз тауарларын паш етті. Көрме аясында азық-түлік, электротехникалары, фармацевтика мен жеңіл өнеркәсіп өнімдері ұсынылды. Өзбек бизнесмендері болашақта Қазақстанның транзиттік әлеуетін пайдаланып, өзге елдердің нарығына шығуды көздейді. Открываются огромные возможности. Әрине, біз Қазақстанмен ынтымақтастық орнатып, өзге елдердің нарығына шығуды көздеп отырмыз. Тауарларымызды Қытай, Еуропаға сатпақшымыз. Қазақстанмен бірлесіп, жеміс пен көкөніс өсіріп, кейін оны әрі қарай экспортқа жібереміз. Қазір Өзбекстанда шағын бизнес қарқынды дамып келеді. Елдің жалпы ішкі өнімінің 60% осы салаға тиесілі. Сол себепті біз үшін кәсіпкерлерге барлық қажетті жағдай жасау басты мақсат болып тұр.